Жезқазған жұрты жаппай экологиялық шараға қатысты. Бүкіл қазақстандық ағаш егу акциясы аясында олар 2000-ға жуық көшет екті. Шарапаты мол шараға мемлекеттік қызметшілер, кәсіпорын басшылары, жастар және қаланың белсенді тұрғындары қатысты. Енді олар игі бастаманы жыл сайын ұйымдастырып тұрмақ. Осылайша табиғат жанашырлары экологиясын жақсартуды жоспарлап отыр. Жауаптылардың айтуынша, бұл жасыл желек болашақта шаңды басып, ауаны тазартуға сеп болмақ. Ал оларды егу үшін қаланың егі саябағы мен білім беру мекемелерінің аумағы таңдалып алынды. Отырғызылған ағаштардың жаңағы түрлері қарағаш және терек ағаштары осы біздің климатқа қолайлы. Парктерді күтіп ұстайтын мердігерлер әрі қарай суарып, күтіп ұстау жұмыстарын жүргізетін болады.